Сәлем достар, бүгін Present Simple тақырыбын жалғастыратын боламыз. Алдыңғы сабақта Present Simple-дің құрылымын өткен болатынбыз, ал бұл сабақта Present Simple қандай кездерде, қандай жағдайларда қолданылатынын үйренетін боламыз. Ағылшын тілінде басқа тілдердегі секілді шақтар бар, яғни осы шақ, өткен шақ, келер шақ деген секілді, бірақ ағылшын тілінің ерекшелігі олар бірнеше түрге бөлінеді, бірнеше шақтың түрлері бар. Present Simple солардың ең оңайы, ең жиі қолданылатыны деп айтуға болады. Present Simple қолданылу кездеріне келетін болсақ, бірінші ол нақты шындық нәрсені айтқан кезде. Біздің өмірімізде нақты болып жатқан әрекеттер. Мысалы, мен оқимын, мен мектепте оқимын, мен университетте оқимын. Мен жұмысқа барамын, мен жұмыс істеймін, мен Астанада тұрамын деген секілді. Яғни бұл нақты іс-әрекеттер, нақты шындық жайттар. Ал келесі бұл біздің өмірімізде жиі қайталанып тұратын іс-әрекеттер. Жиі қайталанып тұратын іс-әрекеттер. Мысалы, мен аптасына 2 рет курсқа барамын. Мен күнде сабаққа барамын. Мен айына 2 рет жүзуге барамын деген секілді. Яғни мен істейтін әрекеттер жиі қайталанып тұрады. Сондықтан да бұл жерде present simple қолданылады. Келесі, егер де біз факттерді айтатын болсақ, факттер мысалы, мысық сүт ішеді, немесе мен шоколадты ұнатамын. Фактты айтқан кезде осы present simple қолданылады. Ал енді біздің сөйлеміміз түсінікті болу үшін біз міндетті түрде осы сөйлемге істеулерді қосып сөйлейміз. Я, мысалы, күнде, мен оны күнде істейтін болсам, күнде деген сөзді қосу керек, әрқашан немесе ешқашан істемейтін болсам, ешқашан деген сөзді қосып сөйлейміз. Сол сөздерді үйренейік. Бірінші сөз ол always. Always, яғни әрқашан, мен оны әрқашан істеймін. I always clean my teeth. Яғни мен әрқашан тісімді жуамын. Келесі бұл often. Often деген үстеу, often деген жиі дегенді білдіреді. I often go to the shop. Яғни мен магазинге жиі барамын. Келесі usually. Usually деген әдетте дегенді білдіреді. I usually eat pizza. Яғни мен әдетте пицца жеймін. Sometimes. Кейде, sometimes, кейде дегенді білдіреді. He sometimes goes to the museum. Яғни ол кейде музейге барады. He, she, it-пен қолданатын етістіктерге s жалғау жалғанатын ұмытпаңызды. Келесі бұл rarely немесе seldom деген үстеулер, бұлар сирек деген мағынаны білдіреді. Мысалы, I seldom buy trousers. Мен шалбарды сирек сатып аламын деген сөз. Келесі never, ешқашан, ешқашан, яғни мен ешқашан темекі шекпеймін деп айту үшін I never smoke. I never smoke деп айтамыз. Келесі three times a week, немесе once a month, twice a year деген сөздер, яғни аптасына 3 рет, айына 1 рет, жылына 2 рет, яғни біздің өміріміздегі сол әрекеттер қайталанып тұратынын білдіреді. Мысалы, I visit my grandparents twice a month. Мен атам мен әжеме айына 2 рет барып тұрамын деген сөз. Мен бұл әрекетті айына 2 рет істеймін, яғни бұл қайталанып жататын әрекет. Келесі every day, яғни күнде, күнде қайталанатын әрекет. I go to work every day. Мен жұмысқа күнде барамын. I go to work every day. Сіздерге түсінікті болды деп ойлаймын. Present simple дегеніміз осы шақ, яғни біздің өмірімізде жиі қайталанып тұратын іс-әрекеттер. Мысалы, I get up at 7 o'clock. Мен сағат 7-де тұрамын. Яғни мен бұл әрекеттерді күнде істеймін. Ол қайталанып тұратын әрекеттер. Сондықтан да оны айтқан кезде мен present simple шағын қолданып сөйлеймін. Және де келесі факттерді айтқан кезде, яғни I like chocolate, I like swimming. Келесі present simple шағын қолданып сөйлеген кезде үстеулер қолданылатынын білдік, иә. Негізінен бұл көбінесе тесттерде, мектепте, иә,
кездеседі, осындай үстеулер кездескен кезде жанына қандай етістік қойылады, қандай шақ қолданылады деп сұрақтар келеді. Сол кезде міндетті түрде біліп жүріңіздер, бұндай үстеулер кездескен кезде, яғни always, seldom, usually, often, twice a week деген үстеулер кездескен кезде present simple шағы қолданылады. Бүгінгі тақырып түсінікті болды деп ойлаймын. Егер сұрақтарыңыз болса, жазыңыздар комментарийге, маған жазыңыздар. Егер видео ұнаған болса, лайк басыңыздар және де каналға жазылыңыздар. Ал бүгінге осы. Бай-бай!